Хабарымызды жалғастырамыз. Қолыңыздағы керексіз қалдықты немесе темекі тұқылын көшеге лақтырсаңыз, 21 000 теңгеден астам сомадан қағыласыз. Әкімшілік кодекстің талаптары осындай. Солай шылым қалдығын тастап, көшедегі бейне бақылау камераларына түскен 48 жасар педропавлдықтың ісі сотта қаралды. Мына кадрларда Сокол сауда орталығының алаңында темекі тартып, оны қоқыс жәшігіне емес жерге лақтырып жіберген адам көрініп тұр. Бұл жазба көшеде орнатылған бейнебақылау камераларына түсіп қалған. Ал бүгін осы іске қатысты сот отырысы өтті. Жителя города Петропавловска, который нарушил общественный порядок. Петропавл қаласының тұрғыны қоғамдық тәртіпті бұзды, яғни белгіленбеген жерге темекі тұқылын лақтырып, қоршаған ортаға залалын тигізді. Азамат 434-ші баптың 1-ші тармағы бойынша жазаланатын болады. Сот алдында жауап берген петропавлдық тұрғын өз кінәсін мойындап отыр. Оған 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Ол 21 210 теңге. Айта кету керек, өткен жылы осындай 800-ден астам іс қаралыпты. 501 тұлғаға айыппұл салынса, 300-і әкімшілік қамауға алынған. 2016 жылдың өзінде 70-ден астам адам осындай заң бұзушылық жасаған үшін жазаланды. Егер азамат алғашқы рет құқық болса, онда оған 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Не 10 күнге әкімшілік қамауға алынады. Қайта әлікте, онда 15 тәулікке жабылады. Енді азамат айыппұлын 30 күн ішінде өтеуі тиіс. Мағжан Ахмазин, Арман Жаманғозов, муниципалдық телеарна.